Сонымен, Рүстем деген кім? Ол не жұмбақ оқиға? Бір кезде бұл оқиғаның соңы айғай шуға ұласқан. Ержанбыз сол кезде нешеде болдық? 15-те. Иә, Ләйлә Рүстемді босанған кез. Ләйлә? Әкем жас тоқал болған ғой. Қош, сенің не, інің бар ма? Болған. Болған несі? Оған не болды? Сол кезде Рүстем жоғалып кеткен. Бәрі жабылып іздеді, бірақ таппады. Ужас. Сен неге айтпағансың маған ол жайлы? Өйткені ол сен естейтін қызған емес. Тоқта. Егер... Егер ол баланың өлгенін әлі ешкім көрмесе, онда ол тірі болуы мүмкін ғой. Сонда сенің сол інің? Сонда не болмақ? А, жоқ. Жай айта салам. Сен бұны қайдан алдың? Бұл министерствадағы құпия құжаттар ғой мынау. Мынау көшірмелер, Самат Қасымұлы. Жоғары жақта таныстарымның болғаны жақсы болды. Мынаны маған солар берді. Қысқасы былай, Самат Қасымұлы. Сіз жүргізген тендерлердің барлығын тексеруге алып жатыр. Біздің ол жерде таныс адамдарымыз бар емес пе? Қанша деді ақшасын бәрін беріп отырдың ғой. Енді таныс адамдарымыздың қаншалықты сенімді екені көрініп тұр ғой. Енді не істейміз? Мен ойымша сізге үйде бірнеше күн отыру керек сияқты. Құдай сақтасын, жұмысқа барсаңыз кабинетіңізден алып кетер. Енді бұндайды телефонмен айтуға болмайды ғой. Электронкамен де жазып жүре алмайсың. Сондықтан міне өзім жетіп келдім. Дұрыс жасаңыз. Рахмет саған. Талғат, бірақ біз қол қусырып отыра бермейміз ғой. Бірдеңе жасауымыз керек қой. Сен одан да қалаға бар. Ана кісінің аты кім еді? Ей, Талғат. Сен не ойлап кеттің? Жарайды. Бұл әңгімені өзің бастадың. Неге сен негізі жаман қыз емессің. Бірақ сен де Асқарда тым жассыңдар. Керісінше, жас кезімізде бір-бірімізді жақсы біліп алғанымыз дұрыс емес пе? Кейін бірге өмір сүргенде өзімізге жақсы болады. Сен кейін бірге өмір сүрмек ойың бар екен ғой. Шынымды айтайын, әңгіме сендердің жастарыңда емес. Сенің отбасыңда. Менің отбасымды? Менің отбасыма не бопты? Маған сендей келін керек емес. Түсінбедім. Сендей келін деген сонда қандай? Қазақта шешесін көріп қызын ал деген мақал бар. Түсіндің бе? Жоқ. Бұған менің анамның не қатысы бар? Әлде ол сізге бірден істеп қойды ма? Мен... Мен ешкім кештіңе қойған жоқпын. Сіз не деп тұрсыз? Қасымаға қайтқалы бері, сіз есіңізден адасайын деп сіз. Сен, Қасым екеміздің арағатын асымызда шаруаң болмасын. Сен өзісіңді біл. Нені білім керек? Өзің жақсы біліп тұрсын. Нені білуің керек екен? Сонша сенімді болсаңыз, неге полицияға хабарласпадыңыз? Неге екен түсінікті? Өйткені дәлеліңіз жоқ. Олай болса, аузыңызды жауып жүріңіз. Сізге бәрібір ешкім сенбейді. Өйткені сіз қандай өсекші екеніңіз бәрі біледі. Жарайды. Көреміз,
кейін қалай сайрайтыныңды. Ержан, мен қылмыстың қалай болған түсіндім. Өсет қатты кім ұрлаған және юристі кім өлдіргенін білем. Оны бұл жерді айтудың қажеті қаншенді? Ол Рүстем, бұл анық. Түсінбедім. Өзің ойлап қараш, Қасым ата оны өсет қатқа қоспаған. Болды, бар себеп осы. Мұның енді шындыққа жанаспайды. Және Рүстемнің тірі не өлі екенін ешкім білмейді ғой. Онда сен оны түсіндірші. Өсет қатты кім? Не үшін ұрлап кетті? Оны ешкім білмейді. Әкем қаланың әкімі болды. Біз сол үшін деп ойладық. Ал бізден ақша ешкім талап еткен жоқ. Жарайды. Рүстем болмаса, онда мен қаршадай қызға шешесінің не істеп жүргенін айта алмаймын. Ұят болады. Барда шешеңнен өзің сұра. Мен ешқайда да кетпеймін. Өзіңіз бастаған екенсіз, соңына дейін айтыңыз. Сіздердің ұрысқандарыңыз тек маған ғана емес, Асқарға да жаман әсер етіп жүр. Сіздер соны қалай түсінбейсіздер? Қиналса кейін ұмыта, түсіндің бе? Жігітке қыз жетеді, шеше біреу ақ. Ал Асқар өзінің дұрыс таңдауын жасайды деп ойлаймын. Тағы кім деп ойлайсың? Сол баланың мамасы. Өзің ойлап қараш, баласы үшін кек алғысы кеп, Қасым атаны өлтіру мүмкін ғой? Қайдаған айтпашы, кек алу үшін соншама жыл күтіп жүреді деп ойлайсың ба? Ержан, сен не білесің? Бала ұрланған соң мамасына не болды? Білмеймін, есі адасып кетті деп естідім. Неткен сұмдық оқиға. Сосын Ләйлә жоғалып кетті. Ләйләні жоғалған әкем ғана біледі. Одан енді ештеңе сұрай алмаймыз. Туф! Жап жақсы версия тапқан сияқты едің. Жарайды. Рүстем болмай ақ қойсын. Мамасы да болмасын. Онда сенің мамаң шығар. Айтатын бар болса айтсашы. Екеуміздің арамызда құпия жоқ сияқты еді ғой. Мәселе құпияда емес, Самат Қасымұлы. Рұқсат болса, мен сіздің үйіңізде мұны бірнеше күн бола тұрайыншы. Сенің не айтайын деген түсініп отырмын. Бірақ ана жақта не болып жатқан мен біліп отырмын бірақ қой. О жағынан ойымдамаңыз, мен барлығын ойластырып қойдым. Министерствода менің досым бар. Оған сенуге болады. Соны қалдырып кеттім, ол маған барлығын айтып тұрады. Әйтеуір ол жақта не болып жатқанын біліп отыратын болдым. Жарайды енді. Саған арнайы бір бөлме дайындатырмын қазір. Рахмет сізге, Самат Қасымұлы. Өзіңізге қалай сенесіз, маған да солай сеніңіз. Жарайды. Біресе кетеміз дейді, біресе кетпейміз дейді. Не болып кетті өзі? Қызық. Талғат аға неге папамның артынан жүгіріп кетті екен? Ол өзіме де қызық болып тұр. Сонша әңгімелесетінде не болып қалды екен? Мама айтқан, министерствадағылар папамсыз ештеңе істей алмай жатыр деп. Қайдам, олай болса Талғат аға звондар еді. Өзі келгенде қарағанда серьезный проблема болып қалған. Серьезный емес, жаман бірдеңе болған. Талғат аға сөйлегенде папамның түрі сразу өзгеріп кетті ғой, байқадың ба? Ай, да ладно, біздің шаруамызғанша. Оның рас. Ең бастысы отбасымызға зияны тиіп кетпесе болғаны. Точно. О, әйелің келді. Қараш қолында қоржекте, шоколад та жоқ. Жұлдыз, саған не болған? Ауырып қалған жоқсың ба? Әлде холодильникте тамақ таусылып қалды ма? Ғалым, қарындасың үнемі маған тесе береді, осы саған бәрібір ме? Маған жақтассаң болады ғой? Жұлдыз, сен бар ғой, ә? Үйдегілерді шаршатып біттің. Аузыңды тиіп үйренсеңші. Мына жерім шаншып кетті.
Маған суа кеп берші. Ай! Жылдыз аяғын баспаш, ауырсың. Дана, осы сен не маған ашулана бересің? Өйткен сен аузында сөз тұрмайды. Екеміздің бәстескеніміз, не қалым қайт бересің, а? Не айтпауын керек пе? Жоқ, сенен пайда жоқ. Өзің кінәлісің, айтпа деп айтқан жоқсың. Андағы басыңмен ойлансаң кішкене. Айда, менің анамды бұған араластырма. Ту, енді мен жан жағынан қарастырып жатқан жоқпын ба? Шерлок Холмс, жетіскен екенсің. Анам әкемнің тоқал жайлы естіген кезде жүрегі ұстап қайтыс болып кетті. Ал ананың туыстары ше? Айда, оған немен басыңын қатырасың? Қуан, өмір сүр, жүр. Не қыласың бұны? Ержан, мен не? Жетіскеніне ойлап отырмын ба осыны? Болашағымыз осыған байланысты. Қалай түсінбейсің? Сен жаңа бутикке кірем деп едің ғой? Иә, қазір кірем. Бірақ бірінші сұрағыма жауап бер. Жақсы, жарайды. Анамның туыстары жағынан кек алатын ешкім жоқ. Өйткені олар өте қарапайым адамдар. Жарайды. Кеттік. Самат, не болды, түсіндіріп айтшы? Айгүл, біз біраз уақыт осы үйде кідіретін болдық. Неге екенін кейін айтамын. Жақсы? Сосын анау заттарды орнына қою керек. Үй қызметшілерінің біреуін шақырды, Талғатқа бөлме дайындады. Самат, бұл да біздің үйде қала ма не? Иә. Екеуміз біраз документтерді қарап шығуымыз керек. Жарайды. Айгүл Айдарқызы, мен сізді көп мазаламаймын. Жақсы, айтқаның болсын. Соңымнан еріңіз, бөлмеңізді көрсетейін. Сен мұнда екенсің ғой. Сен іздемеген жерім жоқ. Баян, сен не жылап отырсың ба? Баян. Асқар. Бізге біраз уақыт кездеспей тұра тұру керек. Сен не деп тұрсың, Баян? Сонда сен мені тастап кетпексің бе? Мен сені қалай тастап кетем? Білесің ғой, мен сені қалай... Онда не болды? Сенің мамаңмен сөз таластыруда шаршадым. Не? Сөз таластырған несі тағы? Не туралы айттыңдар? Мен саған ана айта алмаймын. Мүмкін... Сен мен мамам дұрыс түсінбей алған шығарсың. Дұрыс түсінсем де, түсінбесем де, біз үшін барлығы шешіп қойған. Кім шешіп қойыпты? Оның бәрін екеуміз шешеміз. Баян, мен сені сүйем. Мен сені ешкімге ренжітпеймін. Көйлек үстіңізге құйып қойғандай болып тұр. Маған ұнап тұрған жоқ. Сонда сен бұның бренд емес деп тұрсың ба? Қойш, бұл жерге киюге жарайды. Қалаға барған ең басқасын аласың. Жоқ, мәселе ода емес. Ужас, сен мені аяғыма қарасайш. Аяғым, белім семіріп кеткен. Шын айтып тұрсың ба? Жоқ, өтірік. Өзіңіз қарасаңыз көріп тұрған жоқсыз ба? Жоқ, әп әдемі, арықсыз. Мен мына көйлекті қалайда осын сатқысы келіп тұрған сізге сенейін бе әлде? Айнадан қарап тұрған өзінің көздеріме сенейін бе? Менің қызым модель ғой. Олар әрбір миллиметрға назар аударады. Бұлай жүйкесін жұқартқанша, оданша бір-екі килограмм қосып тыныш жүрген жақсы ғой. Мә,
Міне осы бөлме жарап қалар. Басқа бас бөлме жоқ. Өте қарапайым әрине, енді бұл бөлме қонақтарға емес, қызметшілерге арналған. Мен сен қатысам кеттім. Сен мен үшін келдің бе? Жоғалды Самат үшін. Кім үшін келгенінді білесің ба? Неге сұрайсың? Тұрмыш, қазір қоя тұршы. Тұр. Жоқ, ешкім емес екен. Тұрмыш, тұрмыш, тұрмыш. Кешкісін кездесеміз. Жүрем ау? Мен кешке дейін шыдамайым. Келдің бе? Кешкі асқа шелпек дайындап жатам. Тамақ ішесің бе? Дайын ет пен сорпа бар. Мам. Ау. Сіз неге баянға тиістіңіз? Саған шағымдан үлгерді ме? Шағымданған жоқ. Барсам жылап отыр. Ештең етпейді. Қыздың көз жасы деген таңғы шық емес пе? Күн шыққан кезде кеуіп кетеді. Сіз оны ренжітіпсіз. Бәрі сенің қамың. Ол қыз сенің тырнағыңа да татым. Мам, енді баян екеуміздің арамызға түспеңіз. Асқар, сен маған дауыс көтеріп шығып алма. Баян мені тастап кетсе, бұл үйден кетіп қалам. Қайда кетпексің? Қалаға. Камиля тәтенің қолына. Ол кісі мені біраздан шақырып жүр. Не? Не дедің? Сен онымен араласу үшін бе? Қалыңыз қалай? Көмек керек жоқ па? Жоқ, рахмет. Қысылатын ештеңе жоқ. Екіқабат кезінде мен де осылай құсатынмын. Өзіңізді өзіңіз күтіңіз. Аман болыңыз. Менің семіргенім соншалық. Ек қабат адам ұқсап тұрым ба? Андасында сөйлесеміз. Оның несіне таңғалас? Сіздің туған сіңіліңіз емес пе? Оның ана жолғы сінен кейін ол менің сіңілім емес. Сенде онымен араласушы бол. Мам, неге маған тиім сала беріс? Кішкентай бала емеспін ғой. Мам, Перизат апай, сіз туралы жаман нәрсе айтты. Сіз оған соншалық не істеп қойдыңыз? Тыңдайтын адам тапқан екенсің, Баян. Перизат не айтып жүрген өзі де білмейді. Асқар екеуің бірге болмасын деп тілеп жүр. Бірақ не үшін? Қызым, мен бір әңгімес. Қасымаға Асқарды бұрын бекер жақсы көрмеген екен. Мұрадағы тізімге де бекер енгізбеген дейді. Туу, мам, сіз не деп кеттіңіз? Асқар Қасымағаның өте жақын туысы болып келеді. Сондықтан анау Перизат оған байдың қызын әпергісі кеп жүр. Білген жоқ бұл. Қызым, құшы қызым. Менің сөзімді жүреге жақын қабылдамашы. Одан да барғы жүреге демалып тынығы бал, е?
Қойшы енді. Бізді біреу көріп көрсі қайтесің? Ешкім көріп тұрған жоқ қой. Құдай сақтады. Алдағы уақытта абай болуымыз керек. Ал өз сезіміме. Ал өз сезіміме ие бола алмасам ше. Бұл жерде мен кеттім. Қойшы берші. Қызық. Папама звондап, қонақ бөлмеге жиналдыңдар деді. Шынымен де бірдеңе болып қалды ма екен? Не болып еді? Талғат аға бір жаман хабар алып келген сияқты. Меніңше, папа бізге ештеңе айтпайды. Бәрің жиналдыңдар ма? Жақсы болған екен? Пап, не болды? Проблема болып қалды ма? Проблема болса шешіп берейін деп пе? Отыр. Әңгіме бұлай. Біздің бәріміздің біраз уақытқа осында қалуымызға тура келеді. Сондықтан қазір машинаға барып, чемодандарыңды алып, үйге кіргіздіңдер. Ой, мына үйде қамалып отырамыз ба енді? Мен не деп едім? Пап, мен қайта берейінші. Мен бұл жерде бәрібір керек емеспін ғой. Мен де қайта берейін. Мен айтарымды айттым. Қалған түсіндіріп жатып уақытым жоқ. Алло, тыңдап тұрмын. Сәке, ассалаумағалейкум. Мен ғой, Ғабит. Өткенде кездесіп едік қой, иә. Есіңізде ма? Иә, есімде, есімде. Сәке, уақытыңызды алсам, кешірім сұраймын. Екеуміз бүгін кездесе аламыз ба, Сәке? Не мәселемен хабарласып тұрсың? Менің бір жақын туысым бар еді, сол бір жағдайға тап болыпты. Тұра тұрыңыз, мен уақытым бар ма екен? Онда мен бүгінгі шаруалардың тізімін көрейін, содан кейін сізге хабарласам. Жақсы. Жақсы. Өз шықтың ба әйтеуір? Қайда жүрсің, қыл неше рет қабырласын? Ержан, мен өзім нашар сезініп тұрым. Не болды? Білмеймін, көзім қарауытып тұр. Басың ауырып тұр ма? Температура жоқ сияқты ол? Жоқ. Дұрыс емес тамақ жеп, уланып қалған сияқты. Не жейдің сен, суға ішіп жүрсің? Білмеймін, кім біледі. Жүр, қайтайықшы. Болшы. Кешіріңіз, баяның қайда екенін айтып жібересіз бе? Не болды? Баян ба? Оны қайтесіз? Жай, бірдеңе сұрайын деп едім. Баян сәл ауырып қалған еді. Тәуір болғанша ешқайда шықпайды. Ауыратын уақыты тауыпты. Не дедіңіз? Жоқ, ештеңе емес. Егер бірдеңе керек болатын болса, маған айтыңыз. Өзім аға кеп беремін. Камила, сен Асқарға жақындаушы болма. Естідің бе? Енді Асқармен араласушы болма. Қалым, не болды? Мұнда тағы біраз қаламыз деп ренжіп тұрсың ба? Қуанбасам ренжіген жоқпын. Онда бұл оқиғаны атап өтейік. Қолдаймын. Бірақ қайда барамыз?
Бұл қалада көңіл көтеретін дұрыс жер жоқ сияқты. Мен жұмысқа кеттім. Мамаларыңа айтты салыңдар. Жарайды, пап. Yes. Онда түнгі клубқа барып демалайық. Армандапсың. Сен мамам жібермейді. Жұлдызыңды қарауылда дейді. Ал біз оны өзімізбен ала кетеміз. Да. Оны өзімізбен бірге алып барсақ, үлкендерше көңіл көтереміз әрине. Жанар апай, маған шай құйып беріңіз. Рахмет. Шайыңыз дәмді екен. Иә. Өзім ішейін деп дәмдеп ем. Айгүл. Кетеміз деп жиналып жатыр едіңдер. Неғып кетпей қалдыңдар? А кім? Біз бе? Иә. А, Самат кетпейміз деді. Енді біз кетіп қалсақ, полиция бізді күдікті деп ойлап қалуы мүмкін ғой. Ал біздің жасыратын ештеңіміз жоқ. Жанар апай. Сонда соған бола ма? Енді неге бола? Жарайды. Жақсы екен. Айтпақшы, Жанар апай, арғы бөлмеге төсек жабдықтарын апара салыңызшы. Ол бөлмеде Саматтың көмекшісі Талғат тұратын болады. Сол өзі неменеге келген? А? Талғат па? Иә. Саматқа көмектесу үшін келді. Самат болмаса, министерствадағылар қатты қиналып қалады. Солай де. Саматжан, бала кезінен қатарының алды болды қой. Айналайын, сондай салмақты, сондай тыңғылықты бала боп өсті. Жұлдыз, саған біраз бой жазу керек. Дана ішіміз тыңғылып қабарып қайтықты? Дана болмаса барар едім. Қарындасыма қалай тастап кетем? Осы үйде отырсаң болмай ма? Екеуміз телевизор көрейік. Ой, қойша. Бұл жерде өзің көңілдің өзің көтермесең болмайды. Жоқ, бармайым. Ол жерде баламызға тиетін ешқандай пайда жоқ. Баламыз ауру болып тұлсын дейсің бе? Бәрінен бұрын сен сияқты мыйды шірітетін болып тұлмаса екен. Мұйыңды шыртсем, неменеге маған үйлендің? Ол сұрақтың жауын өзімде таба алмай жүрім. Баян, не болды саған? Ауырып қалдың ба? Қай жерің ауырып жатыр? Жүрегім ауырып жатыр. Онда тұр, ауруханаға барайық. Маған ауруханада дәрігерлерді көмектесем. Жағдайың белгілі болды, қызым. Бәріне кінәлі анау Асқар ма? Мен саған басында ескерттім. Осыларынан түшіп қойды деп. Неге? Не үшін? Неге бәріңіз олай айта бересіңдер?
Әй, менің әрке қызым, ай. Құдай бері саған, қызым. Уайымдама, қызым. Бәрі жақсы болады. Мен үйге кеттім. Мынаған не болған? Білмеймін. Әрине, мұндай сұлу қыздарды анда-санда еркелеп тұрмаса болмайды. Сен бірдеңе сұрайын деп тұрсың ғой, дүние? Түу, бәрін сезіп қояды екенсің аға. Бір өтінішім бар. Қандай? Машинаны кешке дейін бере тұрш. Өтінішің керемет екен. Аяп тұрсың ба? Сен бұл қанша тұратын білесің ба? Ержан аға, сен дәл қазір менің зануда екем сияқты сөйлеп тұрсың. Уақыт бәрбір өз дегеніне жетеді екен. Мә, бір сызық түсірсен бар ғой, менен жақсылық күтпе. Міне, енді дұрыс болды. Қорқпа, сізді түсірмеймін. Байқап жүр. Жұлдыз, не істеп жатырсың? Ой, бой. Тағы бастадың ба? Менің жыным келіп тұр. Не болып қалды? Ана Дана мен ғалым тағы клубқа барайын деп жатыр. Саған бармайсың деді ме? Жоқ. Мен өзім барғым келмейді. Олар саған барғым келмейді деп айтқызды ғой. Қазір мен олармен сөйлесем. Мен неге шақырдың, телефонмен айта салмадың ба? Патшалар сияқты баратын болдық, Дана. Уау, күрт. Ержан ағам өзі берді ме, десен қинап тартып алдың ба? Тартып алып қайтем, тек ағамның әлсіз жерін білсін болғаны. Қалым, бұның не сенің? Ұялмайсың ба? А, бұлым. Қыдырып болдық. Сен ақыл тоқтатқан ересек жігітсің ғой. Жақында әке боласың. Ой, мам, не болды? Мен жай бар болғаны. Білем. Түнгі клубқа барайын деп жатырсың. Тамаша. Енді жас кезде қыдырмағанда қай кезде қыдырасыңдар? Дұрыс. Жұлдызды ертіп алып, бірге қыдырып қайтыңдар. Бірге барасыңдар ма, жоқ әлде? Тез айтыңдар. О! Ой, сәке қалай екен мұзда, я? Бастың. Жақсы, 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 керемет. Ең жақсын тапсырыс берді қо. О! Сәке, жақсына көрсек қайтеді, насырадан көр, а? Ай, жақ, керек жоқ. Кішкен әңгімелесіп көңілі күйі көрді. Жақ, керек жоқ. Моншаның етикеті бойынша, мұрандай нәрсенің бұл жерде шығу болмайды. Ой, сәке, енді саунаға қай жақтың ойыншасыз? Финляндия қо? Я? Енді о жақта климат өте суық, өзіңіз білесі қой, болған мен о жақта. Ой, суық, ызғарлы қой, тек сөктің өткізі жібереді. Сол үшін олар мынандай көп құсауына сапыстай деген қоны, қанжы көртіріп кішкене. Жылыну үшінші, сәке, бізде бір қанжы көрт жылын аяқтай көрейік де, жақ сақталған виски екен, өзім алдыртып отырмын, сәке. Солай ма? Жарайды. Жігіттер, күй жіберіңдер. Салып, салып. Тамақтан алып отырмыз, самат жасам алып. Ал, сәке, мұна. Сіздің ден сауығыңыз үшін әрқашында аман болыңыз, сәке. Жұмысыңыз алға баса берсін. Сол үшін ақпайық, сәке.
Ақпай қыз әкене, келіңіз. Да. Ғалым, кетекші. Маған мына жер ұнамай тұрына музыка миымды ашып жіберді. Ой, қойшы. Мына жер кайф емес па? Саған жағымды эмоция керек, Жұлдыз. Мына жерде қайдағы жағымды эмоция? Ғалым, ақша берші. Мына жігітте колесо бар екен, дәмін татып көрейін. Маған да. Сол таблетканы ішпей ақ қойшы. Қалайсың, жақсы болдың ба? Әйда, мұның жарым өтенді. Скорый шақырайын ба? Жоқ. Жай әсірегенен болар. Бүгін тамақ ішпеген, содан болар. Бірінші рет емес қой енді. Уф, Ержан. Сен одан да барда маған шай әкеп бер. Сосын жеміс жидек ала сал. Жақсы. А, тоқта. Шайы қан салмыш. Ой, білмейді екен. Басым айнала бергенесіз. Айттың ғой мен саған ішпесін деп. Неменеге айқай шу шығарып отырсың? Бәрі қара отыр мұнда. Онда мен шаруам жоқ. О, жеңгеш қамның мінезі шыға бастаған сияқты ғой. Нағыз бар ғой. Таблеткан дәмін бұрын тұтатып көрген. Ай, өздер білсінші. Кеттік білікші. Сен маған не айтқан несінде жоқ ба? Екі қабат болсаң ішпейін дегенің қайда? Бұл жерде көңіл көтеретін нәрсе осы ғана. Сенің кесірінен бүгін маған машинаны бермей қойды. Сондықтан басымды қатырмай кетші, а? А, солай де. Жарайт. Алло, такси. Бүгін үйде жалғызбыз. Самат іскерлік кездесуге кетті. Таң атамас болып келетін шығар. Ал балалар түнгі клубта. Ал менің қалай қуанып тұрғанымды білесің. Тамаққа неге келмедің? Ішім келмеді, рахмет. Маған ерегесі бәді істеп отырсың ба? Олай мінезіңді көрсетпе. Мам, қарным аш емес дедім ғой, болды. Бара беріңізші, жалғыз қалғым келіп отыр. Сен неге менімен олай сөйлесесің? Баянмен таныс қалым мінезің өзгерді. Бұрын тату-татты өмір сүруші ек. Мам, не десеңіз, о деңіз, мен баян түсейім. Мен оны ешімге ренжітпеймін. Солай ма? Қайдағы бір бөтен қызды қорғаштап? Мен сені бағып қағып өсірдім. Сен үшін көрместі көрдім. Сондағы маған айтқан рахметің осы ма? Баласын бағып қағу кез келген ананың міндеті. Анаңның міндеті. Не дейсіз есіме қалым? Ештеңе. Я тыңдап тұр. Түсіндім, қазір бар. Қайда барасың? Жұмысқа бара жатыр. Болды, жетеді. Мен наркоман, мен тұрмай. Басыстан. Көрінеміз әпкемізге не деп айтарымды.
баланы мәпелеп өсіресің. Жаның салпағасың. Ал ол. Мен қандай бақытсыз едім. Жанымда ол жас болғанда ғой. Сен не реально күштілейді екенсің? Ал мен билегенді жақсы көрем. Күштілеп тұрып көңіл көтеріміз керек. Амаға, сен сияқты қыздар ұнайды. Соны, мына жер ұнап жатыр ма? Әрине, қаладағыдай клуб емес, бірақ үйде отырған ауыл жақсы. Айтпа, бізге үйге қайту керек. Жұлдыз шағымдан ұрыс керіс шығарып жатқан шығар. Бізді алдыда не тұрған білесің бе? Маған бәрібір. Кетсе өзің кете бер, мен осында алып көңіл көтерем. Жоқ, болмайды. Мен сені бұл жақта жалғыз қалдырамайым. Сенің таныстарың не, достарың жоқ. Сені біреу ренжісеші. Жаным, сен сияқты жаны шырағым бар. Қандай жақсы. Достар, біз не алып тұрмыз? Көңіл көтермейміз ба? Менде Бербол сортындай микс бар. Әкел көрейік. Ғалым. Сенші. Маған керек емес. Менің басқа шаруаларым бар. Сен жағдайын түсінікті кете бер, мен осында қалам. Жарайды. Онда мен сені күтемін. Айтсаң болды, практик. Мара, тыныш жер бар ма? Қайдан? Көштім. Бұл рахмет тойдың. Бұда артық жей алмаймын. Айды, мен саған не болғанын білем. Жасынмай қой. Сөйлесеміз бе? Мұнысы несі тағы?